Саламатсыздар ма? Бүгін біз баланың 18 жасына дейін ұлттық қордан бөлінетін қаражат туралы толық мағлұмат беретін боламыз. Жалпы бұл жобаның аты ұлттық қор балаларға деп аталады. Бұл жоба жалпы не үшін жасалған? Бұл жоба мемлекет басшысы Қасым-Жомарт Тоқаевтың Қазақстан халқына жолдауының негізінде жасалған жоба. Онда ол кезде айтқан президент, әрбір отбасы еліміз пайдаланып жатқан ұлттық байлықтың игілігін көруі керек. Сондықтан мен жариялаған балалар жылының аясында ұлттық қор балаларға атты мүлде жаңа бағдарламаны жүзеге асыру өте маңызды деп санаймын деп осы жолдаудың негізінде жасалған жоба. Қазір 2023 жылдың қазір соңы бұл жоба дайындалып жатыр, әзірленіп жатыр. 2024 жылдың январынан бастап іске қосылатын болады бұйыртса. Дәл қазір қарқынды жұмыс жасап жатыр. Бұны және БЖЗқ, яғни бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры осы жоба аясында жұмыс жасайтын болады. Яғни жұмыс тапсырылған, ол бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорына тапсырылған осы жобамен айналысу. Жалпы қарқынды жұмыс жасап жатыр қазіргі таңда. Енді жалпы 18 жасқа толғанға дейін балаларға қалай және қанша қаражат жиналады деген сұраққа жауап беретін боламыз. Жалпы ұлттық қор 2001 жылдан бастап жұмыс жасап жатыр екен бізде, және оның жауап беретін нәрсесі ол ұлттық байлықты біркелкі бөлу мүмкіндігі пайдалану үшін берілген екен. Ұлттық қор құрылған екен жалпы. Енді ұлттық қордың инвестициялық табысының жартысы жыл сайын 18 жасқа дейінгі барлық жастағы балалар арасында бөлінеді. Яғни 18 жасқа дейінгі барлық балаларға жыл сайын ақша түсіп отыратын болады. Осы сұрақ көп қойылады. Ай сайын беріле ме, әлде жыл сайын беріле ме? Әрине, ол жыл сайын бір ғана уақытта. Жалпы мамандардың айтуынша әр жылдың январь айында бөлініп отырады екен балаларға. Енді 18 жасқа дейінгі баланың жинақталуының болжамды сомасы шамамен 3,5 мың ақш долларын құрауы мүмкін дейді. Бұл сома капитал нарығының құбылмалығын ескеріп отырып, тарихи деректер негізінде есептелген және әлеуметтік экономикалық конъюнктурасына байланысты түзетілуі мүмкін дейді. Осы жерді түсінікті тілмен айтып өтейін, сіздерге өте маңызды тоже. Яғни 18 жыл, жалпы балаңыз осы соңғы жылдары дүниеге келген болса, соңғы жылдары толған болса, бұл жоба 2024-те басталайын деп жатқандықтан, балаңыз 18 жыл алады, примерно. Кішкентай балаңыз қазір бірде болса, например, или енді туылып жатқан болса, 18 жыл бойы осы сума бөлінетін болады. Сол кезде жинақталатын жалпы сума уже 18 жасқа толды делік туылған балаңыз, мысалы 2024-те босандыңыз. Түсінікті болу үшін, 2024 жылы балаңыз туылған. Енді сіз 18 жыл бойы бала жаңағы жинақталып тұрды, примерно қаржы. Енді уже 18 жасқа толды бағана 2024 жылы туылған бала. Енді оның шотында қанша ақша жатуы мүмкін деген сұрақ бұл. Сұраққа жауап, яғни 3,5 мың ақш доллары жатуы мүмкін екен. Ол қанша теңге дегенде, дәл қазіргі есеппен, 2023 жылы декабрьский есеппен примерно 3,5 мың ақш доллары ол 1,750,000 теңге. Теңгеге шаққанда 1,750,000 теңге. Және де бұл сонда 18 жасқа бөліп тастағанда, жылына примерно 100 мың теңгеден аударылуы мүмкін деген мағынаны білдіреді. Жылына балаңызға бұл өте көп қойылған сұрақ, қанша теңге аударайын деп жатыр, интересно деп сұрайды барлығы. Яғни жыл сайын 100 мың теңгеге, примерно 100 мың теңге аударылып тұрады балаңыздың шотына 18 жасқа дейін, әр баланың шотына.
Так, енді және де ол еще айтатын нәрсе ол не емес. Бұл қатып қалған сума емес, өзгеруі мүмкін, иә. Күн өткен сайын, жыл өткен сайын, иә, ай өткен сайын бұл сумалар енді жыл сайын өзгеруі мүмкін делінген. Так, жобаны іске асыру механизмі қандай? Жоба келесіде жүзеге асырылады. Бірінші, БЖЗқ, яғни бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорында шоттар ашылады. Бұл жерде екінші деңгейдегі банктерге жүгіну талап етілмейді дейді. Яғни банктерден ашылмайды екен, және банкке баруларыңыздың өз тараптарыңыздан баруларыңыздың қажеті жоқ. Барлығын бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры атқарады екен, және өздерінде шот ашылады екен автоматты түрде әр балаға. Екінші, жыл сайын қаңтар айында жобаға қатысқан сәттен бастап 18 жасқа толғанға дейін БЖЗқ-дағы балалардың шоттарына шартты түрде қаражат есептелетін болады. Яғни жыл сайын 18 жасқа толғанға дейін жағы балаңыздың БЖЗқ қорында, бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қорындағы шоттарына шартты түрде қаражат есептеліп бөлініп отыратын болады. Мысалы, егер бала жоба бастаған кезде 5 жаста болса, оған жыл сайын 13 жыл ішінде кәмелетке толғанға дейін ұлттық қордың инвестициялық табысының бір бөлігі есептелетін болады, иә. Яғни балаңыз, например, 18 жасқа дейін бала болса, ол 18-ге толғанға дейін, яғни жобаның іске асырылған жылынан бастап, яғни 2024-тен бастап, балаңыз 18 жасқа толғанға дейін ақша балаңыздың шотына түсіп отыратын болады. Одан кейін жобаға қатысқан республиканың азаматтары болып табылатын балалар қатысады дейді. Міндетті түрде балаңыз Қазақстан Республикасының азаматы болуға тиіс. Төртінші, 18 жасқа дейінгі бала елден кетіп Қазақстан азаматтығын өзгертсе, онда төлемдерге талап қою құқығы жойылады. Егер 18 жасқа дейінгі бала елден кетіп Қазақстан азаматтығын өзгертсе, онда төлемдерге талап қою құқығы жоғалады. Қаражат барлық балалар арасында қайта бөлінеді. Яғни балаңыз 18 жасқа толмай тұрып, басқа елдің азаматтығын алатын болса, елден кетіп, онда бұл төлемдерді алу құқығы сіздерде болмайды. Және бала елден 18 жасқа дейін азаматтығы ауыспай кеткен жағдайда төлемдерге талап қою құқығы сақталады. Егер балаңыз елден кетіп, яғни елден кетсе, бірақ азаматтығын ауыстырмаса, онда сіздер бұл қаржыларды балаларыңыз ала алады. Так, шот қаражатын салық салудан босату ұсынылады. Яғни сіздер бұйыртса, осы балаларыңыз 18 жасқа толып, осы қаражатты шоттан шешіп алған кезде ешқандай салық ұсталмайды. Және де 18 жасқа толған кезде шоттардан қаражат төлеуді ақш долларымен жүзеге асыру ұсынылады. Яғни балаңыз 18-ге толып, осы шоттан шешіп алатын кезде қаражатты, ол сіздерге ақш долларымен беріледі. Яғни сіздің балаңыз, например, жылына 100 мың теңгеден бөлініп тұратын болса, примерно балаңыз қазір 15-те болса, например, 16, 17, 18 жасқа дейін 3 жыл бар, 3 жылдың ішінде сізде 300 мың қаражат болатын болса, ол да ақш доллармен, примерно доллармен сіздерге есептеп береді. Сол кездегі долларға шаққандағы суммамен төлеп беретін болады. Одан кейін іс жүзінде 18 жасқа толғанға дейін ақша ұлттық қорда қалады және қаржы құралдарына инвестицияланады. Яғни 18 жасқа толғанға дейін балаға бөлінген қаражат бұл ұлттық қорда тұрады, және де бұл инвестицияланады дегеніміз, ол текке жатпайды, ақша жұмыс істейді. Мемлекеттің бюджетте жалпы жұмыс істейді, ақша құр босқа жатпайды, жұмыс жасап жатады деген сөз. Так, 18 жасқа толған кезде қаражат баланың меншігі болады. Ол қаражатты қалай пайдалану керегін өз бетінше шешуі керек дейді. Осы ең негізгі
ақпараттың бірі, яғни балаңыз 18-ге толып, ақшаны шоттан шешетін кезде, ақшаны екі бағытта ғана жаратуға рұқсат етілген. Оның бірі білім алуға, екіншісі тұрғын үй жағдайын жақсартуға. Яғни балаңыз ақылы білім алатын болса, 18-ге толғаннан кейін, сол оқуына жаратуға рұқсат етілген, және де немесе тұрғын үй жағдайын жақсартуға, яғни үй алуға, немесе бағанағы үйін ремонттауға деген сияқты жалпы тұрғын үй жағдайын жақсартуға және де білім алуға жұмсай алады тек қана. Так, бұл ретте шетелдік оқу орнында оқу ақысын төлеуге қаражатты пайдалану шектеме жоспарлануда. Яғни балаңыз шетелде оқығысы келетін болса, онда шетелдегі де оқу ақыларын, шетелде де оқу ақысын төлеуге рұқсат етілуі мүмкін екен. Так, өз кезегінде тұрғын үй жағдайларын жақсарту немесе тұрғын үй сатып алу үшін қаражатты пайдалануға тек Қазақстан аумағында ғана рұқсат етіледі. Яғни ол қаражатқа сатып алынған тұрғын үйді қайта сату бойынша шектеулер көзделмейді деді. Мұнда айтады, тұрғын үйді тек қана Қазақстан аумағында ғана сатып алуға рұқсат етіледі, және де сатып алу енді Қазақстан аумағында ғана рұқсат етіледі екен. Жалпы тұрғын үй жағдайын жақсарту болсын, тұрғын үй сатып алу болсын, және де осы қаражатқа сатып алынған үйді қайта сатуға болады делінген, яғни шектеулер жоқ делінген, сату бойынша. Яғни сату құқығы бар екен сіздерде. Бұл да бір маңызды ақпарат екен. Қаражатты мақсатты пайдалану үшін, деді 7-ші, БЖЗқ өзара іс-қимыл жасайтын уәкілеттік операторлары анықтау ұсынылады дейді. Так, ол кезде жаңағы отбасы банкпен жұмыс жасауға болады дейді. Тағы да басқа банктермен тікелей жұмыс жасайды дейді бағанағы бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры отбасы банкпен және де басқа екінші деңгейдегі банктермен тығыз жұмыс жасайды дейді. Яғни бұл жерде ипотекамен алсаңыздар да болады. Енді 1.700.000 деген общий 18 жылға балаға жиналған ақша примерно сондай болуы мүмкін дейді. Дәл қазіргі 2024 есебіменші примерно. Енді жыл өткен сайын өседі, ол сумалар өсуі мүмкін. Бірақ сол суманы бастапқы жарна ретінде отбасы банкке салып, жалпы сол банктер көмегімен жүзеге асырылады делінген. Енді 8-ші, 18 жасқа толғанда шоттағы қаражат 5-10 жыл бойы сақталады. Талап етілмеген жағдайда 5-10 жыл ішінде шоттағы қаражат зейнетақы шотына аудару ұсынылады. Яғни бала 18-ге толып, сіздер бірақ шоттағы ақшаны шешпеген болсаңыздар, яғни шешуге асықпасаңыздар, ол қаражат 5-10 жыл бойы сол ұлттық қорда сақталады екен. Егер одан да артық алмасаңыздар, ол автоматын сіздің балаңыздың зейнетақы шотына аударылады екен. 9-шы. Сондай-ақ азаматтық заңнамаға сәйкес іс жүзінде жинақталған қаражатты мұрагерлік бойынша беру мүмкіндігі көзделеді. Бұл түсінікті деп ойлаймын енді. 10-шы. Бала әрекетке қабілетсіз болған жағдайда ата-аналарға Қазақстан Республикасының заңнамасында белгіленген тәртіппен қаражатты пайдалану құқық беру жоспарлануда дейді. Яғни балаңыз ерекше бала болатын болса, онда сіз ата-ана ретінде сізге осы құқықты баланың ақшасын жаңағы белгіленген тәртіппен жұмсауға құқығыңыз бар екен. Так, тұтастай алғанда ұсынылған алгоритм бойынша жобаны іске қосу үшін заңнамаға өзгерістерді қоса алғанда дайындық жұмыстарын жүргізу қажет болады. Ағымдағы жылы Қазақстан Республикасының заңнамасына және тиісті нормативтік құқықтық актілерге түзетулер қабылдану жоспарлануда. Жобаны іске қосу тестілеуі тиісті платформада өткізіледі дейді. Жалпы бұл жобамен бірыңғай жинақтаушы зейнетақы қоры айналысып жатыр және айналысатын болады, соңына дейін бұйыртса. Меніңше пайдалы ақпарат болды деп ойлаймын. Көңіл қойып тыңдағандарыңызға үлкен алғыс.